Ya sen. Bak tak baylansın kış kış. Sercan. İşte. Kim var? Kim var bu Abdiyenif? Kim var? Tığnat dursunlar mı? Bizge şabuğu jasaldı. Sercan jaralı bizge şabuğu jasaldı. Kömek gerek bu Abdiyenif. Kömek gerek. Bana butka gitken aramızda kalsın. Işı 25. Ben kalkan. Tanırtın bekette şabuğul jasaldı. Adam şığını bolgan jok. Bırak olardı biraz korktu gerek. Kabıldandı Işı 25. Kabıldandı. Науразбы?
Иә. Рас не бол. Сонда сіз менің рұқсатымсыз. Тәжікстанға ауысу туралы өтініш жазғансыз ба? Өтінішті өз еркіммен жаздым. Ол жерге мейірбикелер мен дәрігерлер қажет. Менің рұқсат бермейтінін біліп бөлім командиріне бардыңыз ба? Зарина, шешім қабылдауға асықпаңыз. Ол жақ тым қауіпті, түсінесіз бе? Қауіпті екенін білемін. Бірақ біздің сарбаздармен бірге болу ол менің міндетім. Ол жаққа не үшін бара жатқаныңыз екеумізге де белгілі емес пе? Үшеуміз дейміз. Сіз, мен және Марс. Кинологтар оны босатты. Енді Марс менімен бірге баратын болады. Ендеше сәттілік. Сізге де. Марс. Бірге кетеміз бе? Зүл! Тек тұр! Жауынгерлік ұрыста ерлікпен қаза тапқан сержант Амангелдинің рухына бір минуттық үнсіздік жариялаймын. Қатардағы жауынгер Ахметов. Мен. Саптаншы. Құп болады. Отан алдындағы адал қызмет үшін және жауынгерлік қызметте қырағылық танытқан үшін Қатардағы жауынгер Ахметовке кіші сержант шені берілді. Қазақстан Республикасына қызмет етем. Сапқа тұр. Құп болады. Еркін тұр. Сарбаздар, жауынгерлік қызмет орындарыңа тараңдар. Сержанттар, бақылауға алыңдар. Яқсы. Бірақ кешегі жағдайдан кейін іште бір қорқыныш бар. Деп оны қыш. Атаным саған. Үйді. Қазір барып анамды құшақтап алғым келіп отыр. Мен де анамды сағындым. Қарындасым. Ағамды сағындым. Жігіттер, ас-суға қалай қарайсыңдар? Ерлікпен қаза болған сержант Амангелдин үшін. Бәрін қойшы. Қатқаннанға үйрендім. Айтпа. Командир шақырып жатыр.
Мен исім ма. А? Не жоқсыңдар? Hoş. Gördün mü? Hoş hoş verdin. Gitara gel. Artık dur. Ay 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 Yoldaş kapitan, şakırdınız mı? Kel kir azamat. Otur. Men senin hazır kanday jağdayda oturganını jaqsı tüşünem. Tora osında jağday. Menin de basımdan ötken. Däl senin jasında. Askerde jürgenimde Awganistanğa kızmet etüge jiberildim. Ол бізде соғыстың қатты қызы тұрған шай еді. Бірде біздің бөлім дұшмандардың қақпанына түсіп қалды. Сол соғысты мен өзім төрт жолдасымнан айырдым. Егер мен сол кезде оларды, дұшмандарды атып өлтірмеген болсам, шығын одан да көп болар еді. Я қазір Ауғанстан емес. Соғыс бітті. Бірақ әлі қиындықтар шешілген жоқ. Біз бұл жерде сол қиындықтар шешу үшін жүрміз. Оны біз бәріміз білеміз. Азамат. Саған бір-екі күн демалу керек. Саған жақсы. Ұйықтап тыныштық керек. Жоқ, керек емес. Бәрі дұрыс. Бұл бұйрық. Сен өзіңнің бүгінгі әрекетіңмен өзіңнің досың және көптеген адамдардың өмірін сақтап Болды, сен бара бер. Азамат. Ағаңды есінен шығарма. Ол сені мақтан тұтар еді. Thank you.
Siz bundan benim kabinetim camıdık etmişsiniz. Anne, Nagız Batır geldi. Az daha kubrek kuş. Kuy. Ne? Alında yaz alganların az mı? Bugünkü ciddi dost ol. Saspa. Anne, Cüktür. Orusta yerlik görsetken. Kişe serjan şeyini ye bolgan. Ahmetov Azamat için al koyak ki. Aramızdan ertek etken Surmerken Bekettaev Temirbek için. Сапар тіле қоштасын қимай Өмір жолы қара жолды мүлде бөлек Жолаушыға бағыт болар жұлдыз керек Жалғыздық ойлар кеудеме сыймай Уақытыңды жолдар ұрлайды Ескі жолдар кешкі ойлар Сенсіз өткен күндер қинайды Аяғысып Şölüm kısap, kelip jetpe mazan bolmaydı Joldar, al joldar Joldar, al joldar Men özümün halkıma, jäne otanıma adal boluğa Tövelsiz elimizin zanın saqtauğa Özüme jüktelgen міндеттерді ештеңеге қарамай орындауға ант етем Әр сарбаз менің досым, досымның жауым, менің жауым Нағыз жігіттерді қарсаға жиналған қауым Өмір ұзақ қылса жол қысқа біз үш келеміз Тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік мүдделерін ежірек Әр батыл қорғаушысыға болуға ант етем Уақытымды жолдар ұрлайды ескі жолдар Кешкі ойлар Сенсіз өткен күндер қинайды Аяғысып Шөлім қысып Келіп жетпей мазаң болмайды Жолдар Ал жолдар Жолдар Ал жолдар Ал жолдар Ескі жолдар Арнас! Сен мұнда не істеймісің? Саған бұл аймақта жүруге болмайды. Мына жерлердің бәріне мина қойылған. Сен мені түсініп тұрсың ба? Иә. Менің есімім Сапар. Сен атың кім? Бер кел деймін.
Клара! Саламатсыз ба? Сәлем. Сіздер қайда бара жатсыздар? Бізге капитан керек еді, балам. Тоңнан еріңіздер. Жарайды. Жолдас капитан, сізге келіп тұр. Ах, Қайрат, амансың ба? Бақта саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Не бар? Иә. Бойжетіп қалыпты. Иә, өсіп қалды. Қаймолдаев, асханаға апаршы оларды. Болады. Күн қатты ісіп кетті. Қалай шыдап жүрсіздер? Үйрендік қой. Міне мынау біздің асхана. Ал менімен жүріңіздер. Нанды мына жерде пісіресіздер. Көрдіңіздер ғой. Қаймолдай! Бері кел. Сен осында боласың. Мына кісілерге көмектесесің. Құп болады. Тағы бір деме қажет пе? Ұн керек. Бар, керек заттарын әкеліп бер. Құп болады. Уалейкум салам. Сендер не? Жаңадан келгенсіңдер ме? Көрінбей тұр ма не? Көрініп тұр. Есімім Абдулла. Мені бұл жерде бәрі таниды. Екеуіңізде құжаттарыңызды алып түсіңіздер. Көліктің артын ашыңыз тексеріске. Әрине. Бәрін түсінеміз, бәрін көрсетеміз қазір. Ана, мен ағама жеміз, жедек алып бара жатырмын. Дәмді. Әрі жаны піскен. Ауыз дей. Негізі бізге рұқсат жоқ. Бірақ біреуін көрейін. Неге біреуін? Үшеуін ал. Есімің қалай? Талғат. Талғат. Өте қуаныштың танысқаныңыз үшкен. Сіз өзіңіз немен айналысасыз? Мен базарда жеміс, киім кешек сатамын. Талғат, егер саған бір нәрсе керек болса, маған айта бер. Қалағаның бәрін тауып келем. Жақсы. Тағып. Онда аға өте берсеңіз рұқсат. Жарайды, рахмет, рахмет. Командирлерің, Қайратқа үлкен сәлем айт. Біз ескі доспыз. Не істеп тұрсыздар? Ассалаумалейкум. Құжатыңызды көрсем бола ма? Құжат бар. Мына. Мына. Бәрі дұрыс. Осы жердің тұрғын өте берсін. Танымайтын адамнан жеміс жидек алуға кім рұқсат берді? Бұйрықты ұмытып қалдың ба? Қайтарып бер. Тоқта, бауыр. Мынау жігіт ешқандай жаманшылық жасаған жоқ. Қай ауылдан боласыз? Мен Бартақи деген ауылдан боламын. Мынау жерде бәрі мені таниды. Сұрасаңыз айтып береді кім екенін, не жұмыстармен жүремін. Соны жеміс алыңыз. Тәтті көріңіз. Жәу, рахмет. Өте беріңіз. Талай болса бір темекі мен екі кола сіздерге ұсынып кетсем. Ұсынасаң. Жоқ, керек емес. Жоңыңыз болсын.
Керімбаев, өткіз. Ne oldu? Kılıktesem ola mı? Balat. Çüt çüt. Otur. Otur otur. Мен бұл жердің салт-дәстүрін жақсы білем. Жалпы, қыз балаларды қатты сыйлаймын. Ашып жатқан жоқ па? Жоқ. Сенің бірінші жарақатың емес сияқты ғой? Біздің үй бірнеше рет өртенген. Соғыстан ба? Demesin de sinip durum. Gözünün janarı. Bärin aytıp tur koy. Kalay sonda. Nigora! Кетейін. Нигора! Баруым керек. Рахмет. Нигора! Қызым ау, сарбаздармен көп сөйлесе бермей, маған көмектесеңші қызым. Дұрыстап істе, қызым. Жолдас капитан, су бола ма? Сіз ана Абдулла деген саудагерді жақсы танисыз ба? Не болып қалды? Бүгін сол өтті. Тым ақ көңілің. Сізге сәлем айтсын деді. Қозғала бастаған екен ғой. Тексеріп жүр ғой өзінше. Негізі құжаттарың бәрі дұрыс. Азамат, онда саған жаңа тапсырма. Егер ол келесі жолы саған келіп ақша немесе тағы да заттар ұсынатын болса, келісім бер. Неге? Менің ойымша ол бекер жүрген жоқ. Есірткі тасымалдаушы болуы мүмкін. Ага.
Түсіндім. Отадайым өлтіреген көздерін айтсыңдар. Тура мен анамның көздері сияқты. Сен анаңды өмірімде көрген емессің ғой. Анамның көздері де сондай болған шығар деп сіздім. Сен кәдімгідей бір көргеннен баспен кетіп қапсың ғой, иә? Солай деймісің бе? Биттердің басын алған азда енді сен шықтың да ұйықтайықшы болды. Жастығын құшақта да өзің ұйықтап қалай. Өмірімде бұндай сұлуды бірінші рет көрдім. Жүрке. Нигораның ауылын табылсам ғой. Сапар. Сен мына жақтың салт дәстүрін білесің ғой. Егер жақындай берсең, тастың астында қаласың. Қалсам қалам, өлсем өлем. Мұндай сұлу үшін жанымды құрбан өтуге дайын. Романтик ұйықтайықшы болды. Жүркінай, сендер оның шиеде ерінін нәп нәрсі қолын көрсеңдер бар ғой. Қашық боп қалады деңдер. Естерінің өзі қандай десеңші. Жаным сол, неге орам мен? Талғат. Талғат. Арамызда сен ғана бойдақ қалды. Ана неге ораның ешегі барып, басы бос екен. Егер нетсе нетесің ғой өзің. Таға, база боламыз. Ай. Неге тұршын? Балам, қазақ боласыңдар ма? Я, қазақпыз. Менің әкемнің майдангер досы қазақ болған. Берлинге дейін екеуі бірге жетіпті. Анамның туыстары Карлақтың тауқыметін тартты. Сонда қазақтар бір тілім нанымен бөлісті деп айтып отырушы еді. Енді сендер көмекке келіп жатсыңдар. Тәжік халқы бұны ешқашан ұмытпайды. Уақыт оны әлі көрсетеді. Таза ма? Таза. Жақсы, жаныңыз болсын. Рахмет, балам. Кеукенов. Азамат, балам, қалайсың? Жақсы, өзіңіз, саудаңыз қалай? Ақырындап. Құдайдың көмегімен шаруамды реттедім. Көлікте не бар? Жеміс, жидек. Көресің бе? Қат жігіттер көремін. Байқасам, осы жерде ең жауапты жігіт сен екенсің. Мен бар болғана міндетімді атқарамын. Қысылмай ашығын айта бер. Сен сияқты жігіттер өзіне не керегін жақсы біледі ғой. Сіз кез келген нәрсені таба алады дейді ғой. Қандай нәрсе кімге екеніне байланысты ғой. Енді мені жеміс жидек қызықтырмайды әрине. Әрине, бауырым.
seni bir ret görgeninde kanday jaqsı adam ekenimi tüsündüm. Bırak men sizge berer eştiñem joq. Sen mağan ülken kömek körset alasın. Tek mağan gana emes, menin bawırlarımın kömegi tegişet. A menin bawırlarım jaqşılıkta unutpaydı. Болды. Жақсы аламыз. Өзенің ар жақ бер жақ шетіне қарауды өңшіттік. Асан Азауды орт қазір өзенің ар жақ бетіне қарауды отырмыз. Дұрыс. Жолдас капитан, рұқсат па? Болды, бара бер. Болат. Ахметов, кел. Мен бекетте тағы да Абдолламен кездестім. Былай сөйлесіп едік, әңгімеміз жарасып кетті. Сонда нақты не дейді өз? Мен нақты ештеңе айтқан жоқ. Тек маған сенуге болатынын айтты. Одан кейін қаласаң кез келген нәрсені тауып беремін дейді. Соған қарағанда бірдеңесі бар ғой. Түсінікті. Онда жоспарлан ауытылмай нақты іске кірісейік. Ең бастысы сенің сеніміне кір. Ақырында өзіңе тарта бер. Сосын сен онымен сөйлескенде өзіңді еркін және сенім түсті. Оған артық сұрақтар қойма. Ол ақымақ адам емес. Бірден мен сезіп қалса қашып кететін, айырылып қаламыз. Түсіндім. Бұл іс туралы тек екеуміз ғана білеміз. Ешкімге тіс жарушы болма. Болды, барай.